Шымкентте академик Абдымұса Қуатбековтің құрметіне еңселі ескерткіш ашылды. Өзі ірге тасқын қалап кеткен оқу ордасының алдына тұрғызылған бұл ескерткіштің рөлі зор. Өйткені ғұмырының соңына дейін білім саласында тер төгіп еңбек еткен азамат Халықтар достық университетінің ірге тасқын қалап бұғанасын қатайтқан. Лайықты азаматқа лайықты орнынан ескерткіш бұйырғаны көпшілікті қуантты. Абдымұса Қуатбеков атындағы Халықтар достық университеті Шымкент қаласында аты ілтипатпен аталатын жоғары оқу орындарының бірі. Осы жоғары оқу орнының президенті болған Абдымұса Мұратұлы білім беруді дамытуға, өндірістің барлық салалары үшін жоғары білікті және бәсекеге қабілетті мамандар даярлауда аянбай еңбек етті. Университеттің негізін қалаушы химия ғылымдарының докторы профессор Абдымұса Қуатбековтің шыққан шыңы биік. Бүгін Арда азаматқа арнап оқу ордасының алдына ескерткіш ашылды. Ашылуға келген көптің қарасы қалың. Өткені өмірін білім, ғылым мен өрнектеген ұлағатты ұстазы, жақын туыстар мен әріптестері сағынышпен еске алып, жылы сөздер мен жақсы тілектерін аямады. Әрбір сахна төріне келген азамат Абдымұса Қуатбековтің еңбек жолындағы жарқын белестерін тілге тиек етті. Қазақстанда бұл кісі тарихтың бір ерекше бір орын алып отыр. Ғұлама, ғалым, ұлағатты ұстаз және білікті басшы ретінде. Міне қаншама атын із қалдырды. Үлкен өшпейтін із қалдырып, үлкен оқу орындарын қаншама мамандар даярлап, білікті де білімді мамандар даярлап, жер жерлердің бәрінде осы Қуатбековтің мектебінен шыққан азаматтар көп. Міне сол байланысты қазір бүгінгі өмірсін қойып жатқаны, себебі біздің өскелең ұрпақтарға үлкен өнеге. Міне қанша уақыт өтті де, қазір келе жатқан өскелең ұрпақтар әр уақытта бұны көрген сайын есіне алады. Әбекең кім болмағы? Болғаны. Кім оның қанша еңбек еткен бәрі көз алдына елестетіп отырады. Соның бір біздер де бір сосы әбекеңмен қызметтес болғанына мақтан тұтамыз. Бәріміз жезқазғаннан бастап осы Шымкентке келіп бәрін сол жайғастық. Ол кісі алғашқы Қайнар университетін ашқан кезде мен ұлағат университетін ашқамын. Соны бір біріндеп келе жатырмыз. Қазір енді әбекең жатқан жері жайлы топырақ торқы болсын. Артын үлкен өнеге болсын. Бүкіл өмірлік мәңгілік осы досы. Мына сіздер қабыл болсын деп айтқым келіп отыр. Халыққа ерге жанашырдың, халыққа қабылғызған университет осы оның басшысы мына Абдымұса. Сондықтан бұл алаштың атынан бұл азаматқа мәңгілік өмір тілеймін. Арттағысы аман болсын. Өсіп өсін демекшімін. Мұны жақсы көрген адаммен біз ба. Иман жүзді, иман күшті. Оны қазақи рухи мұның мықты адам етпедіңіз ба. Сонда қайырымдылық мықты адам. Сонда бұл ұмыту ол мүмкін емес. Кеткендерге осындай мәңгілік біз еске алып тұрайық. Оларды ұлықтамасан, ұлы ерміңіз. Ұлы азаматы ұлы болсын. Оңтүстік өңірі Абдымұса Қуатбековтің отбасын академиктер отбасы деп те атап кеткен. Ұлықты ұлы Нұрлан Қуатбековпен қатар Рабиға және Роза атты қыздары да әке жолын жалғастырып келеді. Абдымұса Мұратұлының 21-ші ғасырдың әлем ғылымына қосқан үлесі үшін алған медалі де және өзге атақ марапаттары үлкен белестерге жол сілтейді. Қуатбеков талай шәкіртті қуаттандырып, қанатын қатайтқан. Осындай жанның қолпаштауында сапалы білім алған ұл қыздары, шәкірттері Абдымұса Қуатбеков туралы тек жақсы естеліктерді жанына түйген. Мен ағама бір ырза болатыным, мен адасып политехникалық институтқа барыппын. Сол кезде ағам мені әңгімелесіп, пікірлесіп, маған гуманитар наукаға бару керек екенін айтты да, то журналистке қояды. Сонда мына ағамның сол кезде адамды тани білгені, шәкірт танығаны, бала танығаны, сөйтіп маған өмірімде сондай бір адасып кетпеуіме септігі тиді. Біз енді қатардағы шәкірттің біріміз, сондықтан ағамыздың мынау университеттің аты өшпесін. Жаңа айтты, менің ағаларым айтты, тірісінде ескерткіш қоя білген азамат деді. Рас, Капица сыйлығын алу, Москва мойындау, кеңес. Қазір ғой бәріміз Астананы айтамыз. Ол кезде Москва екінің бірін мойындамай заманда мойындатты. Таш сағуды кез келген адам бітіре алмайды сағуды. Онда Тұрар Рысқұлов сияқты ағаларымыз жүрген топырақ жер сол жерде сағуды бітірді апай екеуі. Міне сондықтан бұл әулетке мен бас ием. Мына ағамыздың рухы мынау алтын ордасы, білім ордасы жасай берсін. Бүгінде университет ұжымы достықты нығайта отырып, Қазақстан Республикасындағы түрлі ұлттар мен ұлыстардың өкілдерін қазақ халқының төңірегіне топтастыру бағытында ерінбей еңбек етіп келеді. Университетте 13 мыңға жуық студент білім алуда. Бүгінгі таңда оқу ордасының 6 оқу ғимараты, 3 кітапхана, 4 жатақхана, 3 медициналық пункт және спорт залы бар. Мынау бүгінгі салтанатты түрде ашып отырмыз. Бұл ұсынысты біздің аталарымыз, ел ағаларымыз, бұл папамыздың, әкеміздің шәкірттерінің ұсынысымен ашылып жатқан нәрсе. 2019 жылы 25 қаңтарда біз
Осы Халықтар Достығы Университетінің атын өзгертіп, академик Абдымұса Қуатбеков атындағы Халықтар Достығы Университетіге атаулы атанды. 20-дан астам ұлт өкілдері оқиды бұл университетте. Да, қазіргі таңда бұл біздің әкеміз көп деген жәрдем жасаған, мына студенттердің көңілін ешқашан қалдырмаған. Қаншама студенттер ата-аналар ризашылығын көрсетіп жатыр. Қаншама студенттер жеңілдікпен оқиды. Өзіміздің құрылтайшылардың, ректордың гранттары беріп жатыр. Мемлекеттік гранттар бермеген мынау студенттерге, балдарға, магистранты болсын, бакалавры болсын, біздің тарапынан 2,5 мыңнан астам студенттер қаржылай бәріне көмектесіп, бәрі жеңілдікпен оқиды. Біздің әкеміз айтқан, мені қаншама тірлік істейсіндер, білім бұлағы ғой мынау, білімді балдар оқысын, болашаққа өте сенімді еді біздің әкеміз. Осы Қазақстанда білімді балдар көп. Арыс қаласының тумасы, Шымкенттің тарихында қалады. Халықтар Достығы Университеті тұрғанда Әбдімұса Қуатбековтің атына берілген ескерткіштегі есім мәңгі өшпесі анық. Салтанат Рүстембек, Нұрбек Тұрғын, Айға қоғамдық телеарнасы.